дәрігер үш-ақ сағат жұмыс істейді дейді. Ал біз дәрігерге жазылу үшін 2 апта күтеміз дейді. Содан кейін кезек келмесе дәрігер қабылдамайды дейді. Бұл қашан шешіледі? Және сіз жаңа айтып жатқан кезде толық айтып кетсеңіз, мысалы, қазіргі уақытта бар ғой, біз белгілі бір маманға жазылу үшін ең алдымен учаскелік дәрігерге жазылу керек. Осы неге тікелей мен мысалы кардиологқа немесе басқа маманға жаза алмаймын деген сұрақ өте көп болды. Енді бүгінгі күні медицина саласындағы қызметтердің санының 80% осы емханада көрсетіледі. Сондықтан емхананың жұмысын біз дұрыс ұйымдастыру денсаулық сақтау министрлігі үшін де өте маңызды. Ең бастысы мына халыққа сол қызметті ыңғайлы ету, қолжетімді қылу және де дәрігердің жұмысын дұрыстап ұйымдастыру. Осы екі мәселе, бір жағында пациент, екінші жағында дәрігер, осы екі мәселені біз өз тарапымыздан шешу жолдарын бүгінгі күні көріп отырмыз. Бірінші күннен бастап мен жұмыс тобын құратын болған тұғымын. Осы арнайы емханалардың жұмыстарын оңтайландыру үшін тиісті бүгінгі күні концепция дайындалып жатыр. Емхана қызметін жетілдіруге арналған. Әрине, қаражатқа байланысты да мәселе бар. Бүгінгі күні осы қаражаттың мөлшерін көтеру мәселесінде біз қарастырып жатырмыз. Бірақ енді мына кезекке келгенде, жаңа мен айтып кеттім, бірінші кезекте мына 8 мәселе бойынша тікелей жаңағы дәрігерге, жалпы дәрігерге бармай, тар буынды дәрігерге бару мүмкіншілігін қарастырып жатырмыз. Сонымен қатар бізде барлық өңірлерде бұл мәселе көтерілгеннің бірден бір себебі бұл жерде жүйелі мәселе екенін мен айтып кеткім келеді. Бұл жерде емханадағы отырған дәрігер немесе ол жердегі бас дәрігер емес. Негізі бүгінгі күні біз нормативтік базамыз, яғни бұйрықтардың, оның ішінде көрсетілген маршрут, стандарттарын, басқа ем домдардың барлығын дұрыстап жазуға қазір кірістік. 21 бұйрыққа, тек қана емханаға байланысты 21 бұйрыққа өзгерістер енгізіледі. Оның ішінде енді мына алып жатқан анықтамаларды оңтайландыру, негізі жоспарлы түрде ауруханаға жату үшін анализдердің санын 45 анализге біз азайттық. Негізі бұрын әр аурухана өзінің жаңағы несін тізімдерін жасайтын болса, бүгінгі таңда стандартизация жасадық. Оның барлығы бұл бір жағынан халыққа тиімді, екінші жағынан емхананы тиісті артық жұмыстан артатын болады. Үшіншіден бұл жерде бюджет қаражатының тиімді пайдалану мәселесі де бар. Сондықтан бұл бір мәселе. Біз негізі дәрігер 5 сағат уақыт емханада жұмыс жасаса, 3 сағат аймақта жұмыс жасайды. Әр пациентке 15 минут, бұл енді халықаралық тәжірибе. Бірақ бізде өкінішке орай бүгінгі күні дәрігер орта буын медицина қызметкерлерінің жасайтын жұмыстарын менен неғып кеткен, енді жұмысының барлығын соған байланыстырып қойған. Сондықтан біз қазір орта буын медицина қызметкерлеріне біраз нәрселерді беріп жатырмыз. Дәрігер тек қана емдеуменен, диагностикамен айналысу керек, ол компьютерменен жұмыс жасауға немесе жаңағы екінші рет, үшінші рет жазылып жатқан рецепттерді беруге, басқа да сондай функциялар бар.